бүгінде елімізде дәрі дәрмектің 88 проценті сатып алынған, 400-ге жуық тегін амбулаторлық емдеуге арналған дәрі қоймада тұр. Бүгін бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде айтылды. Бірыңғай дистрибьютор арқылы сатып алу кезінде 14 миллиард теңге қаражат үнемделген. Мемлекеттік әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін енгізу кезінде 18 жасқа дейінгі балаларды дәрі-дәрмектің 192 түрімен тегін қамту туралы шешім қабылданды. Медициналық сақтандыру жүйесіне қатысушы пациенттер 62 ауру бойынша тегін дәрі алуға құқылы. Олардың қатарына инфекциялық, паразиттік, жүрек қан тамыр және несеп жыныс аурулары кіреді. 2009 жылы жалпы біз арқылы 45 нозология бойынша 450 атау дәрі-дәрмек біз жеткізгенбіз. Кеңейту нәтижесінде осы жылдан бастап 1 қаңтардан 660 бұйрық бар тегін дәрі-дәрмектің қамтамасыз ету бойынша. Қазір 140 аурулар тобы, яғни нозологияға кірді, 715 атауға дейін кеңейтіп жатыр.